Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Облысымызда вирустық менингит ауруы күннен күнге өршіп бара. Телефон алаяқтары қала тұрғындарын қарызға белшеден батыруда. Ресейдің Мәскеу қаласынан шыққан жолаушылары Қарағандыға кешігіп келді. Облысымызда вирустық менингит ауруы күннен күнге өршіп барады. Өкінішке қарай бұл жайтты ақхалаттылардың өздері растап отыр. Айтуларынша, дерттің шығуы ыстық ауа райынан, бұл аздай адамдардың лас су қоймаларында шомылуынан көрінеді. Тақырыпты әріптесім Айман Сағатай тарқатсын. Инфекциялық жолмен таралған менингит ауруына шалдыққандардың 75%-ын 14 жасқа дейінгілер, ал 25%-ын ересектер құрап отыр. Жаз басталғаннан бері дәрігерлер аталған дерттің алдын алып керекті медициналық шаралар жасаған көрінеді. Бірақ қаламыздағы инфекциялық емханаға жүгінгендердің саны өспесе азаймай отыр, дейді ақхалаттылар. Алдыңғы жылдары менингит ауруына шалдыққандар саны мындай көп болмағандын, бұл айтарлықтай өршіп отыр. Менингиттің бұл түрімен шалдыққан науқастың бірден дене қызуы 40 градусқа дейін көтеріліп, жүрек айнайды. Сонымен қатар адамда әлсіздік пайда болады. Бұл жеңілдетілген түрі. Науқастың иммунитеті төмен болғандықтан басқа да ауруларды жұқтырып алуы қаупі бар. Сондықтан барша қауымды дер кезінде емделіп, асқындырып алудан сақтаныңыздар дегім келеді. Ал беті жақында ғана бері қараған науқастың анасы баласының аталған дертке шалдығуын аймақта кең таралған вирустан көреді. Менің балам дәл осы емханаға күрделенген менингит түрімен түсті. Қазір халі біршама жақсарып ыстығы қайтты. Бұл ең бастысы. Әрине барлық жұртшылықты менингиттің белгілері байқалатын жағдайда қабындырып алмаңыздар дегім келеді. Бүгінгі таңда вирус облыс бойынша өршіп тұрғаны баршамызға анық. Бірақ емхана қызметкерлері менингит ауруымен түскендердің саны қазір азайғандарын айтып, халықты тыныштыққа шақырып отыр. Айман Сағатай, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Телефон алаяқтары қала тұрғындарын қарызға белшеден батыруда. Тіпті олардың бұл әрекетімен құқық қорғау органдарында айналысып жатқан көрінеді. Ал алда барбаудың құрбаны болғандар кімге шағымданарын білмейді ал. Алаяқ қыз теріс әрекетін осыдан 2 ай бұрын бастаған, өзін банк қызметкерімін деп таныстырған бойжеткен әлеуметтік желі арқылы азаматтарға хабарласу тегін деген желеумен 12 таңбалы нөмірін берген. Анықтай келсе, бұл бағыттағы байланыс құны ақылы көрінеді. Осында арбауға түскендердің бірі Сұрыптау елді мекенінің тұрғыны Дмитрий Белогин. Айтуынша, желі арқылы танысқан бейтаныс қыз өзін мәдениетті адам ретінде көрсеткен, оның салмақты да тәртіпті сөздеріне құлақ асып, қалалық телефоннан бір айға жуық тілдесіп тұрған. Виде мошенничества. Интернет арқылы бір қызбен танысып, 10 шақты рет хабарласып тұрдым. Шыны керек, өте сыпайы сөйлесті. Ешқандай күмәнім болмады. Бір тәртіпті қыз ғой деп сөйлесіп жүрген. Банкте істеймін деген соң сеніп қалдым. Қазақтелеком мамандары төлем түбіртегін әкелсе, 800 мыңнан аса қарызға кіріппін. Енді не істерім де білмеймін. Зардап шегушілер істің аққарасын анықтамақ болып, Қазақтелеком мекемелерінде табалдырығын тоздырған. Сөздерінше хабарласу тегін деген нөмірдің минутына 1120 теңге кететіні мәлім болған. Осындай оқиғаға душар болғандар Саран, Шахтинск қалаларында да тіркеліпті. Оларды да тығырыққа тіреген алаяқ елдің арам ойы көрінеді. Бұл не деген масқара? Неліктен құқық қорғау органдары алаяқты тез арада құрықтамайды? Білуімізше, осындай арбауға тап болған жүздеген адам Қазақтелекомға арыз жазыпты. Барлығы тез арада шешілмесе, Астанаға министрлікке арыз жазамыз. Менің ағам да осындай қарызға батқандардың бірі. 3-4 сөйлесіп 96 мың теңге шығынға баттық. Қазақтелеком тез арада төлеуді талап етуде, ешқандай түсінік бермейді. Қарызға белшеден батқандар алаяқтың алдын алмаса суицидке де жол берілуі мүмкін, дейді. Бұл мәселемен айналысып жатқан прокуратура қызметкерлері істі әлі толықтай анықтамаған көрінеді. Бүгінгі таңға дейін телефон алаяғына арбауға түскендер саны басым. Жауапты тұлғаны анықтау мақсатында қылмыстық іс қозғалды. Дегенмен іс әлі де анықталған жоқ. Сондықтан барша тұрғындарға әлеуметтік желіде абайлау қажеттігін ескертеміз. Алаяқтың құрбаны болғандар бүгінде құқық қорғау органдарының табалдырығын тоздыруда. Прокуратураға арыз жазғандарымен алаяқты құрықтау әлі де болса мүмкін болмай отыр. Шыдамы таусылған жәбірленушілерге біреу қол ұшын соза ма, жоқ па, ол да белгісіз. Өйткені олар әлеуметтік желідегі алаяқ тұлғаның кім екенін де білмейді. Мақсат Бесенаев, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ресейдің Мәскеу қаласынан шыққан жолаушылары Қарағандыға кешігіп келді. Тұманға байланысты олар Елордада 5 сағат болып, оның басылуын күткен көрінеді. Біршама әуе рейстері кейінге қалдырылып, жолаушылар қонақжайға тоқтауға мәжбүр болған.
Мәскеуден отанына оралған біршама жолаушылар Астанаға аялдауларына тура келіпті. Тұманның кесірінен Елорда әуежайында 5 сағат бойы күткендерін айтады. Күн райының құбылуынан туындаған мәселеге шу шығарған тұрғындар Астана әуежайының қызметкерлерінен қонақжайлық көрмегеніне наразы. Условий не было никаких, ни воду не давали, не кормили, хотя изначально обещали, что будет предоставлено питание, и хотя бы воду дадут точно. Должен был прибыть представитель, который должен был объяснить ситуацию, чего этого не было. Ну, туман, и все сидели до последнего. Не отпускали. Ал қалың туманды тасадан тыс қалдырған мойындаған Қазгидромет синоптиктері оның күндізгі ыстық пен түнгі салқының араласуынан болған деп түсіндірді. 200 метр қашықтықта көрінген туман Қарағанды облысында соңғы жылдары тіпті орын алмапты да. Дневные температуры были. Ауа райы құбылмалы, ыстықтан күрт суық болғанда пайда болады. Дәл осындай тумандар ол бізге солтүстіктен келеді, бірақ биыл туман өте ерте түсті. Ауа райының қолайсыздығынан әуежайларда ұшақтардың кешігуі мен өзгертілуі жайында ақпарат бірден түскен. Қарағандыдан ұшатын халықаралық рейстерде тоқтатылып, біршама жолаушы қонақ үйменде қамтамасыз етіліпті. Қалай болғанда да қазіргі уақытта рейстің кестесі реттеліп қалыпқа келді. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды облысынан шыққан әр өнім енді арнайы сапа белгісімен шығарылатын болады. Өткен айда ұсынылған 43 тауар таңбаларының тек жалғызы іріктеуден өтті. Шаһарымыздың сатылым заттарында республикалық деңгеймен қоса шетелдерде де жаңа логотип болады. Толығырақ келесі бейне материалда. Қарағанды қаласында машина жасау саласының өнімдері 400-ге жуық құрылыс материалдары, сонымен қатар 3000 тамақ өнімдері шығарылады. Аталған тауарлар өзге мемлекеттерге экспортқа шыққанда немесе республика арасында Қарағанды қаласынан шыққан деген логотипі тағайындалатын болады. Қарағанды облысының кәсіпкерлер палатасының тарапынан облыс әкімшілігіне ұсыныстар түсіп, 1 тамызда байқау жарияланған болатын. Іріктеуде тек Қарағанды қаласының тұрғыны Жанар Мұстафинаның жұмысы қазылар алқасының көңілінен шыққан. Я выиграла конкурс. Мен бұдан өзге байқауларға қатысып жүрдім, бірақ мына ой-қиялдан шығарған дүнием өзіме де облыс басшысына да ұнады. Мына таңбада барлығы анық көрсетілген, ешқандай артықшылығы жоқ. Мәселен, бидай тағам өнімдері дегенді білдіреді. Ал мына белгі қаламыздағы алуан өндірістердің ошағы дегеннің айғағы. Тұрғылықсыз жеріміз кеншілер ордасы болғандықтан ескертішімізді салуды да ұмытпадым. Жүлдегердің еңбегі жоғарғатылған ұйымның құқығына өтті. Енді Қарағанды облысында шыққан әр өнімнің сапасы сараптамадан өтіп, талаптарға сай болып жатса, жаңа логотипті мөр қылып, өнім сыртына тағатын болады. Конкурс областной. Өз өңіріміздің логотипін жасау арқылы қаламыздың еңсесін асқақтатуға мүмкіндік береміз. Екіншіден өнімдеріміздің сапасын арттырамыз. Олай дейтінім, белгіні қояр алдында жоғары талаптар қойылады. Соларды орындаған сауда өндірісіне мына белгіні тағайындаймыз. Барлығына бірдей беріле бермейтіні анық. Енді Қарағанды облысына шыққан тауар өнімдері жұртшылықпен шетелге асатын болады.
қазыналы қаралтын өлкесінің мақтанышы мына логотиппен танымал болмақ. Аймаз Ағатай, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Асакаров ауданына жұмыс сапарымен барып, өңірдің әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштерімен танысты. Сонымен қатар аймақ басшысы өндірістік және әлеуметтік бағыттағы бірқатар нысандарын аралап, тыныс тіршілігін бақылап қайтты. Асакаров ауданы аймағымыздағы өзінің географиялық орналасқан жеріне байланысты транзиттік стратегиялық маңызды өңір болып табылады. Өңірдің шағын және орта бизнес дамытуға әлеуеті де жеткілікті. Құны 600 миллион теңгені құраған Еңбек 95 жауапкершілік шектеулі серіктестігі облыста ашылған тағы бір жоба болып отыр. Бұл ферма 600 басқа арналған, жұмыс барысы аяқталып келеді. Құжаттардың бәрі дайын. Мемлекет 20% субсидия жасайды. Ауданымыз облыс көлеміндегі бірқатар өңірлерді өз өнімімен қамтамасыз етпек. Дегенмен республика деңгейінде жүргізілген қалалар мен аудандардың әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері бойынша рейтингіде Асакаров ауданы облысында 19 өңірдің соңғыларының бірі болып отыр. Экономиканың дамуын өнеркәсіптік өндіріс көлемін арттырып, халықты жұмыспен қамтуда бірқатар істер атқарылып, жағдай түзеліп келе жатыр. Аудан әкімі Сержан Аймақов облыс басшысына ауданның биылғы жылғы өнім көлемімен таныстырды. Биыл мал жеміне арналған дақылдар, бұршақ тектес дақылдар тұқымы көлемді жерге себілген болатын. Бидай өнімі 255 мың гектарға себілді. Ауданымыз соңғы жылдары егіншілікпен қатар мал шаруашылығында егіз дамытып келеді. Биыл осы салаға бет бұра бастаған шаруашылықтар бір жылдық және көп жылдық шөп тұқымы сіңірілетін алқап көлемінде арттырды. Өңірдегі Еңбек 95 шаруашылығының алқабында болған аймақ басшысы ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді күтіп баптау және жемшөп дайындау барысымен танысты. Сонымен қатар аталмыш кәсіпорынның тұрақтандыру қорымен қалай жұмыс істейтіндігімен алдағы жоспарларын да сұрастырды. Асакаров ауданының тыныс-тіршілігін көзбен көрген аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков науқан мерзіміне дайын наубайшылардың да толықтай дайындығына оң баға берді. Асакаров ауданы науқан мерзіміне толықтай дайын екендігіне көз жеткіздік. Техникалар да сақадай сайтыр. Астық ору да өткен жылмен салыстырғанда біршама сапалы да жоғары өнім алу жоспарлап отырмыз. Атап айтқанда Асакаров ауданы арқылы өтетін көлік дәлізі өнімді өткізу көкжиегін кеңейте түсуге де мүмкіндік береді. Сапар соңында қаржылай не болмаса техника жағынан еш кедергі жоғына көз жеткізген облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жергілікті аудан әкімдігіне науқан мерзімін сәтті өткізуді жүктеді. Мақсат Бесенаев, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды облыстық педагогтардың білімін жетілдіру институты мектеп мұғалімдеріне ПИЗА халықаралық бағдарламасын оқытуда. Жаңа әдістің негізінде 15 жастағы балалардың қабілеті анықталады. Бүгінде қысқа мерзімді 2 апталық курс өтуде, ұстаздар алған білімдерін мектептерде жалғастырмақ. Еліміздің 15 жастағы оқушылары келесі жылы ПИЗА 2015 халықаралық зерттеуіне қатысуы тиіс. Аймақ бойынша ПИЗА халықаралық жобасымен 42 қарашайларында 675 мұғалім курстан өтпек. Өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығында Қарағанды облысынан 4 педагог оқып шыққан. Жаңа бағдарламаны игеру өңірлерде жалғасуда. Оқытушыларын дайындау арқылы мектеп мұғалімдерінің ПИЗА туралы ақпаратпен таныстыру. Ал мұғалімдер өзінің оқушыларының бойынан өткізіп, тестте жақсы нәтижеге жету көзделіп отыр. Тестілеу үш бағытта жүреді. Ол қазақ және орыс тілдерінде екі тілде жүреді. Үш бағытымыз қазақ тілі, математика және жаратылыстану пәндері. Арнайы курсты Пирсен халықаралық компаниясы мен Назарбаев зияткерлік мектебі ұйымдастыруда. ПИЗА бағдарламасын оқыту биыл басталды. 8-9 сынып оқушыларының интеллектуалдық және жоғары кәсібилігі осы бағдарлама арқылы белгілі болады. Оқушыларға берілетін тест бойынша балалардың өмірге бейімділігі, шығармашылық қабілеті анықталады. Жаңа тесттердің ерекшеліктері ондағы сұрақтардың барлығы сыни тұрғысынан ойлау технологиясы бойынша құрастырылған. Демек, балаларды логикалық ойлауға итермелейді. Тесттағы сұрақтардың көбі мәтін түрінде берілгендіктен аса үлкен бағыт сол мәтін түріндегі жұмыстарға бағытталады. Зерттеу бағдарламасына қатысушы елдердің білім нәтижесі білім алушылардың жетістігімен қатар сол мемлекеттің дәрежесінде танытады. Қазақстан мемлекеті халықаралық зерттеуден шамамен 40-45 орындарды алуды көздеуде. Жаңабек Наров, Шалқар Алтынбеков, Бахтияр Османов, бірінші Қараған телеарнасы. Арқанмен жүретін аюлар 30 жыл өткен соң кеншілер шаһарына келіп өз өнерлерін көрсетті. Бүкіл әлемді аралаған сиқыр аюлардың өнерін тамашалауға қарағандылық цирк ғимаратына барлығы дерлік жиналған.
Арқанмен жүретін айылар шоу бағдарламасының әлем бойынша теңдесі жоқ. Тек Александр Ивановтың командасы ғана айыларды арқанмен жүріп, өнер көрсетуге үйрет алған. Айылардың табиғи таланты мен жаттықтырушылардың шеберлігі ерекше көзге түседі. Әкесі Александр салған дара жолды Михаил Иванов жалғастырып, бұл шоу бағдарламаны барша әлемге танытуда. Бұл аттракцион бүкіл әлем бойынша біреу ғана, басқа ешқандай жерде жоқ. Сонымен бірге Аланияның атақты жігіттері, акробат мысықтар, иттер, кірпілер және жылқымен маймылдар бар. Біз сіздер үшін осындай көп өнерпаз хайуандар әкелдік. Александр Иванов соңғы рет 30 жыл бұрын Кеншілер шаһарына келіп өнерін көрсеткен еді. Олардың бір ерекшелігі бұл бағдарламада әртістер мен аюлар өзара жарысып сынға түседі екен. Әртістердің көбі өз ісінің шеберлері. 30 жылдан астам уақыт бойы цирк саласында қызмет атқарып келеді. Зритель очень хороший. Көрермендер өте-өте жақсы екен. Олар циркті түсінеді, әрі жақсы көреді. Жанрлардың қандай екенін біледі. Олар ауыр сиқырларды да түсінеді. Бәріне сәт сайын назар аударады. Бүгін спектакльде бізді қазақ көрермендері қалай қарсы алатыны қызықтырады. Барлығы көңілімізден шықты. Көрермендер рекордтық әдістердің куәгері болды. Себебі бұл шоу бағдарламаның кейбір тәсілдері Гиннестің рекордтар кітабына енген. Біз бірінші қатарда отырдық. Қорқынышты болды әрине. Олар бізге қарай жүгіріп келе жатқан сияқты. Бірақ қатты ұнады. Арқанмен жүретін аюлар шоу бағдарламасы Кеншілер шаһарында 12 қазанға дейін өнерлерін көрсетеді. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Асылхан Амантай, бірінші қараған телеарнасы. Қырғызстанның Ыстықкөл өңірінде дүниежүзілік көшпенділер ойындары өтіп, еліміздің қазақ күресінің шеберлері 5-6 жүлдені қанжығаларына байлады. Ұлттық құрама командасы жалпы командалық есептің көшін бастады. Ал бір апта бұрын Шығыс Қазақстан облысында өткен турнирда Кеншілер шаһарының спортшылары Қайрат Ағыбаев алтыннан алқа тағынып, Асыл Барменов күміс жүлдені қанағат тұтты. Қырғызстанда өткен көшпенділер ойында әлемнің 30 елінен жиналған 200-ге жуық палуандар бағын сынап, жүлделі орындар үшін таласты. Қазақ елі де бұл дүбірлі додаға бар мықтыларын жинап, халықаралық жарыста 5 алтын, 5 күміс, 2 қола медальдарды қанжығаларына байлады. Қырғызстанда өткен байрақты бәсекеде қарағандылық екі палуан қатысып, соның ішінде 90 келі салмақ дәрежесінде Бекзат Ахметбеков күміс жүлдеге қол жеткізді. Бекзат Азия біріншіліктер мен республикалық додалардың жеңімпазы. Әр жыл сайын өткізілетін Қазақстан барысында екі рет бағын сынаған. 9-14 қыркүйек аралығында Қырғызстанның Ыстықкөл Шолпаната деген жерінде дүниежүзілік көшпенділер ойыны өтті. Сол жерге Қазақстан құрамасымен бірге барып 90 килограммда намыс қорғап, салмақта екінші орын алып, барлық командалық кездесуде қазақ елі бірінші орын алды қазақ күресінен. Сонымен бірге Шығыс Қазақстан облысында да ұлттық ойындар өткізіліп, қарағандылық палуандар бағын сынады. 70 келі салмақ дәрежесінде қарсыластарының барлығын айқын басымдылықпен жеңген Қайрат Ағыбаев дүбірлі доданың алтын жүлдесіне ие болды. Бұдан өзге Асыл Барменов күміс жүлдені қанағат тұтты. Осы жақында Өскемен қаласында народный игра өткен. Сол народный игра қатысып 70 килограмм дәрежесінде бірінші орынға ие болдым. 4 белдесу жасап, 3-үн таза жеңіске жеттім, 1-үн жамбас ұпаймен жеңдім. Қарағандылық палуандар Еуразия барысына дайындықтарын пысықтауды жоспарлап отыр. Талғат Қалиұлы, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантай, бірінші қараған телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.